Так, бүгін 7 май 2022. Сарылым кейіп ішілер. Көлік басқарып жүр. Hani bir şey oturum diye kuru otuzlar mı? Evet. Bu buralar da bas harap bir Mosur lahtı tut. Aa, 21.61 0.4 lit. Oo, tokta tokta. Tokta tokta. Hey, ne oldu? Çünkü şu an zorlu mayda bir maşan. Ha? Tokta tokta tokta. Hey, bir yudu basarsın gazsın. Tokta değil mi? İki paşa koydun. Küt değil mi? Örük. Böyle kaç paratır, satırılmış. A, 25.61.04. Şu an ne? O sayı bir yerde gördüm ben. Bugün 7 May 2022 yıl 7 May bizde osay bizde satırmiktirge zan yok bizde karapayım halka koldanğan zan satırmiktirge koldanılmayt kaşıp etti alında biri uçta kaşıp etti mine tağı biri uçta kaşıp etti bu ne ol bu zan barma bizde karaydın jalpı Aktivi oblısı ITKB ауданы Комсомол селосы. Солай. Бұлардың бір басшылары, жалпы бір бұларды қадағалап қарайтын УСБ ма, елде басқа кім бар бір? Қарайтын, қадағалайтын адам бар ма екен? Арақ ішіп алып зар ойлап жүреді, біреудің баласын бір күні езет өлтіреді бір күні. Біреудің баласын. Қазір 102 шақырдық қазір. Қазір тағы да 102-ге звондаймыз. Алло, бауырымдар, шақырдыңыз ба? Мына сатырымыз тұрады, тоқтамайды. Блаза тоқтамайды, тоқтатсын. Жа, кетті ма, ақшаңыраққа қашып кетті бір машина. Жібересіз ба, мында келгесін айтамын. Қазір барады сізге. Хорошо, күтіп тұрмын, ха? Кетіп қалды. Мына жерге мусорын лақтырды да. Мына жерге мусорын тастады. Қам мусорын қараймыз. Міне жатыр. Жигулевский пиво. Осылай міне өздерімен тұрмай жан жағына зиян береді. Біздің қызметкерлер. Ішіп түсіп кетті. Мына жерде тұрды міне. Міне ішкен пивлері. Мен түсіріп жатырмын, потому что мынау мына жерде мен үйім, мына жерде тұрамын мен. Дәл менің үйім алдында ішіп, осы жерде тұрып шығып бара жатырмын міне, ақшаңырақтың алдынан. Қашты. Так, сағат 01:30. Әлі келген жоқ біздің нелер. 102-ден 1:30 болды түнгі. Ешкім келген жоқ. Әлі келмей жатыр қазір тағы звондап көрейік бір жарым сағат телефон алмайды Е, біздің мынау 102 вообще қызмет жұмыс атқарма или атқармай ма адам қалай мынау
halka kızmet kılama, kılmayma, öyle bizge jüzeyi kumakım kerekmeşler o şey. Ne payda diyeyim de bu, bularga memleket halkın nesin, hal akşa tölüp otur misalga, bularga kızmet kılı üçün. Ve bunda kızmetke ne gereği var misalga, osların üstüne karaytın birbirler var mı o şey? Хотя бы ішіп алған адам өлтіріп кетуі мүмкін болған бір жүргізушілерді ұстайық та хотя бы. Алло. Кім? Саламатсыз ба? Садубов. Садубов. Мен мана осыдан жарты сағат бұрын мен не сұрап едім мынаққа деген. Жол патруль полицейлер. Жоқ қой, жоқ. Балон жарылып қалған шығар, келмей отыр, жарты сағат болды уже. Келген жоқ, мана адам бір күтіп отырмын. Assalamu alaikum. Şükür şükür basalım. Bugün bayamazsın. Birkaç şıkkı yatı karaca evi gittim. Bu mülak da bunu yüzü değil mi? Yürgen de ya, ben koz vandağın. Şakın türlüyüm, türlüme koyayım ya. Şimdi ayıp olmasın, video yürü batır. Kızmet kolektörümüz tanışı çevirik. Polisya kapitan Tuligem Jaksbek Pazılbekiç. Tuligem? Kalay? Tuligem Jaksbek Pazılbekiç. Aha, siz. Uçeske polisya inspektör. Starşına polisya. Ya, kuset bir akım bayit asa. Ha, kedi gümse bak, kuset. Ye, ye. Bırak, stop. Bülü uçama bayit halen bu. Najerdem lan dayı bop, ye, ye. Aha. Najerde, karoçı, işi alıp, oturup, karoçı, bir maşına. Bir maşına olan Nurik ko. Nurik kadın, sizlerden daha nelerinizi istedik. Yani kışkente ağıl olganı tanıyım, o ya kuspek olur. Kışkente ağıl olganı tanıyım. Şimdi sol mazerde turup, böylece işip, şıkadık o maşamda. Oğlum, ben uzun yüzük kez, bana dayım, kilmit. Yani şık baratkan da, ne toktatın mazerde olsa ne tuatsam, aa dedim, sürdüm, ha videoda bir ara var. Sol ben kaçtı. Oğlum, şimdi ben 102'ye birinci de zvanda yaptırım. Doğruçta işi olgan adam deyip Yani sizlerde reyev jörtler. Soğuzluk olup durdu. Şu men o şahında olsa Jumada. Sizlerde hoş planşet bir de mi var mı? Var var var. Yok mu? Nege işi olgan adam bazı. Reyev ne jörtler? Perşi patı. Yok o Jumada men uçaskılık patı inspektör. Jana mesele 150 siz bazırgın. İdi paş. Na satırın tık paradı. Toktamaydı. Bu arada toktamaydı toktatı. Yok. Bak Jumada 150 ne var git paradı. Toktatam ötüp etti. Ol da şarva şok koyuyor. Şu remont ne maşına koyun? Сол мен енді қашып кетті. Енді мен қазір дәл қазір мен сіздерге хабарлағаннан кейін сол машинаның номерін бәрін айтсам деймін де, сонда сіздерде қалай іздейтін патруль бар ма машина? Бар, бар. Енді олар неге келмейді? Мен айттым ғой, звондап. Не дейді ғой? Ішіп алған деп айттым. Жаңа қыз бала жоқ. Мас адамдар деді. Көріп көреді ғой. Қыз бала жоқ алған. Ақтөбе қаласынан таксимен шығып кеткен Астана қаласына. Жоқ, жаңа мәже жүр ғой, не бар? 150 мен видеода бар, сүріп алдым. Борттық номері. Олар не қылады сонда? Өз шаруасымен жүр ма? Бегалка жоқ, тұнда жоқ. А не ма? 150 борт номері видеосы бар менде. Жоқ, жоқ, ремонттық машина бар. Ана машина алып айдаңыз. Қалайсыңдар? Мына гранта машинасы, қазір көрсетейін. Мына ориентировкасы сол бойынша жаңа қыз баланы анықтап. Мен ана қыз бала ғой, жаңа анықтаған. Сөз сөз, сол жаққа кетті. Жоқ, жалпы бұл ладно. Ақтөбенің баласы ғой. Хорошо, вот сен. Мына жерде жүрген машина айтам, менде номері бар мынау. 150 ма, 150, 150 қателеспесем борт. Ремонтный олар. А? Ремонтный машиналар. Енді сонда бізде қалай болады? Көрші. Көрші, ат. Кімін? Жүр. Ала ғой машина кетті. Көршілер ма? А сіздер қазір мысалға көлік кетіп қалды деп соны не істейді қазір? Жаяу қалмайсыз. Ол машина белгілі машина ғой енді. Ішіп алған бірақ енді ішіп алған анық ішпеген адам тұрады сөйлеседі қазір түрі айналып кеткен қашып бара жатыр. Міне мына жерде қазір сотрудниктерге нені көрсетіп жатырмын тастаған мусорын. Жаңа ол мусорда видеода көрінді. Міне көрдіңіз ба? Машинадан шығарып жатқаны көрінді осы. Ана жерде де жатыр. Шығып баратып лақтырып кетті осы жерге. Нұрик, іші алғанда неге сөйлеймін кәдімгі бірек тоқтамай қашып баратсың кәдімгі бірей? Ана жер? Не? Бері қарай кештім, келатын. Жоқ, ол жаққа бара алмаймын, мен роботтың алдындамын, роботтың алдына келсейші, Нұрик. Роботтың алдына шығып кетші, бері қарай бармай ақ қойшы машинаны дейсің. Мен айттым, тыңдашы көрдің, біле жүйін не болды мақұл? Тыңда емес, сен ішіп алып мусорыңды лақтырып тастап ішіп алып адам деп артқа тоқта деп жатсам қашып баратсың ғой басып алып ше шықпаймын шықпаймын мына жерге кел роботтың алдына
кейін бері қарай шық деймін, екеуің шығыңдар, жеңге екеуің. Или өзің шықшы бері қарай. Жоқ, не деп шығам мен, мана тоқтамайсың ба қашқанша? Мен балалар прикол сатып тұрған шығар. Не ойдың, кеш бері қарай шықшы мына. Мына кімнің көшесіне қарай шықшы ана. Жоқ, жоқ, ояққа шыға алмаймын, өрік кесейші мына жаққа, болды. Осындамын. Ана қасындағылар не істейсің, ол барбай қой қасындағылар. Сонда жеңге екеуің бері қарай келіңдер. Қасындағылар кімдер, қасындағылар дейсің? Кім бар қасында сен? Жакун бар, милициялар. Ай, а кім бар? Алтынбек бар. Таста олар қасын айтып осы қан келеміз де. Кеш бері қарай шықшы кел. Жоқ, жоқ, Нөрек осы жаққа кел болды. Кім? Анарбек бері қарай шықшы деп тұрсың, үйің не болды? Жоқ, сен қай жердесің қазір? Қай жердесің? Міне сен үйің бұрышында тұрмын. Давай бері қарай келе бер, мақсатқа қарай. Бері қарай шығар, ана кімнің үйі анар шығар, ана. Мақсатқа қарай кел, давай. Екеу жеңге екеу шығыңдар, бері қарай болсын. Так, бұл сөйлесу керек. Мынаны біз етек міне сөйлесіп тұрып кеттік үсті бітті мына жерден келе жатыр сөйлесіп жатыр мына жерде ұстап алкотестерге алып бара жүріңдер сіздер қызмет класстары ма или че міне өзі звондап тұр ғой телефоннан жоқ сілектеме айтып жібердің сілектемеден бұрын мына жақта факсты звондадық қой міне мына жерде тұр барайық сөйлесейік сөйлесейік деп тұр ғой мақсаттың алдына келсін так көлік құралы сіздікі ғой істейтін жігітті көрдім мына жаққа қойып мына жер балшық па жаңағы азамат не деп жатыр ол азамат мына жерде келе жатырмын сөйлесейік сөйлесейік дейді мына жерде қазір барып видео бар менде андайларға заң жоқ па тұрып алып кетіп тұр кеше қалыптан әне мынаны ұстап барып қазір реагировать етіңіз ішіп алған міне ұстап алыңыз тастайшы тұр үзіліп кетті манұр жүрші жүрмеймін жүрмеймін ұстасайшы мана жаққа ішіп алған адам манағы осы деймін ұстап ал за рулем реагировать етпейсіз ба сіз не анарбек ұстасайшы өзің телефон тоқта ұстасайшы деймін жоқ анарбек е анар жүрші тастамаймын деймін е тастамаймын ұстасы деймін сен ұстамайсың ба жақ үндемейші де жаңа жетесіз үсте арыз жазамын мен сен шара қолданбасаңыз арыз жазамын сізге шара қолданбады жакон видеосы дәлелдеме барлығы бар экспертизаге алып барайық ұстаңыз бұл жакон енді ұстаңыз шеші мен видеосы бар деймін ертең арыз жазамын үстіңізден енді ұстамайсыз ба не анарбек анарбек емес тоқта тоқта деймін бала мәселе балада емес заң ортақ бар ұста деймін жакон ұстасаңызшы мынаны ұстасаңызшы шеші мынаны нағашы емес ұста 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 енді реагировать етіңіз шеші мынау не осылай жүре ма енді алкотестерге алып бара жүріп кеттік жүріңіз алып жүріңіз анарбек сен не істеп жатрсың жындысың ба сен за рулем ішіп алып адам өлтіресің ба не за рулем бассың ғой сен дейтін видео дәлел бәрі бар конкретно енді мынаған шара қолданасыз ба сіз жакон енді апарып шара қолданайық та ұстасаңызшы енді қашып кетеді ғой өсіп жүрген кезде кеттік кеттік апарыңыз ұстаңыз осбға да звондап қойдым ғой осбға да қазір нетеді уже әке соткамды бер нөрек анарбек не істеп жатырсың соткамды бер анарбек нөрек жакон тұрамыз да осылай не істеп жатырсың сен не тастап тұрыңдаршы ана не
Нагаш жындысын ба нахуй? Нагашы, нагашы демей ақой, Нурик. Давай. Бір алкотестерге барақ, мен соткым деп ойла, Нурик. Соткым қойда мен. Алып кеш ағада, соткымды алып кетті анам. Сен аңырып басын жасайын ба, сен не істеп отырсың ба? Сен бір кәдімгідей бір мен туған ағам құсап әңгіме айтпашы Нөрек. Кеттік жүр. Давай кет. Жақын кеттік жүр. Апарақты жүр. Да, бізде Ақтөбе облысы, Әйтеке би ауданы. Қамсау жеспек жақында бермеш. Барш көрші. Барш көрші. Шаруан болмасын. Сонша мана қашқалақты. Барш. Мысал айтып отырмыз. Көрші қойшы дебе. Стоп. Шаш сен жақын. Не? Тау, біздің сатрудниктер дата ұстамайды, ана артында келе жатыр аңғара. Алкотестерге алып бармайды. Ішіп алған адам бұл атылып жүр. Ананы машина бар ма, нарядпен ана шақырып алып бірақты алкотестерге. Ішіп алған әлі бермей жүр ғой аналар. Сіз а? Hala kilsin ana ustasın. Robot alıp bitindir ana. Kırgızındır. Bir ya bir ekipajdır. Bırak hiç kalı. Reagir tutu atan yok. Eskisler, hizmetkerleri. Бір-бірін артын жауып жатыр, алып бармайды. Маған жауып жүр, мені қуып жүр. Бар ана, сен заң бойынша шара қолдансың, саған бар. Бар. Қызметін асыра пайдаланды, басынасың ба не? Көрші. Бармаймын мен, давай, заң ортақ барымда, заң ортақ. Давай, тездетіңіздер бұл. Бүгін 7 май Ақтөбе облысы Әйтеке би ауданы Темір Жүгенов ауылы іші алған қызметкер за рулем жүр, соны ұстап ол ешқандай шара көрмей жатыр. Жакун! Ана номерімді соткымды алып берші анадан. Ана. Алды алып беріп жүр соткымды. Ама, сіз мені темекі тартып тұра ма не, осы жақын реагировать етпейсіздер ма не? А?